Хей, біріншілер, достар, сендермен бірге мен, Данияр. И, достар, бүгін біздер ауылда, короче, не саламыз, зат саламыз. Қалай әлгі? Иә, солай, короче, ауылды, қалалды там осы ауылда. Иә, достар, сізге лайк басып кетіңдер. Бүгінгі видеода магазин саламыз деген. Достар, қазір мен көруге дайынсыңдар ма? Қазір қараңдар. Мынаны бүйтіп қоямын, бассам, мынаны бассам. Бір, екі, үш. Үй. Иә, достар, бір мен немен қазір вебкамен видео түсіремін деп жатырмын. Себебі мен вебкамен видео түсіремін деп айттым, походу, иә, достар, айттым. Енді сол айтқан затты ұмыттырмас үшін вебкамен, короче, видео түсіремін. Ал сіздер, достар, арнамды тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Ал біз бастаймыз, короче. Ең бірінші, достар, біз магазинге керек заттар алып алайық. Там қараңдар. А, иә, айтпақшы, достар, мен телефонмен түсіріп отырмын. Менде телефон, компьютер жоқ, пока что жоқ. Сол үшін қолым бүйтіп алса, кешірім сұраймын. Так, опа, бізге мынау керек. Так, так. Түш. Міне, осыдан салайық, осылардан. Осылар маған ұнайды ше. Так, енді қай жерге магазин салсақ болады? Так, ойланып көрейік, ойланып көрейік. Осы жерге салсақ қалай болады екен деймін да. Міне, осы жерге әдемі болып тұрады. Бірақ мынау, давай осы. Нені ауылды құртпай, ауылдың несін қылып істейік. Мә, достар, қолым конкретно бүйтіп жатыр екен. Так, достар, мен тамағыма кішкене біртүрлі болып қалды. Енді шықпай жатса, кешірім сұраймын. Так, қайдасың, қай жерде болдық? Так, опа, енді біз қай жаққа саламыз енді? Давай осы жаққа салсақ, ана жаққа. Ойбай, мынау вообще бөлек ағаш. Міне, осыны алайық. Бұны салмайық, ең бірінші основа осы бұл жерді алмасайық. Мен магазин особо қатты үлкен қылғым келіп жатқан жоқ, себебі магазин егер дәу болатын болса, уақыт та көп алады, видеоның да уақыты көп болады, иә. Так, жөн, достар, осы магазин бүкіл болмайды. Мен бұны әлі кішкене үлкейтемін, иә, достар, үлкейтемін. А, айтпақшы, достар, мен жаңа дейтін жаңа доспен дегенде түсіріп жүрмін. Ютуб хаусымыз қалай шығып жатыр, комментке жазып кетіңдер. А, достар, лайк басыңдар. Мында енді көрсете аламын, енді көрсете аламын. Былай лайк басыңдар, астында қызыл түсті, қызыл түсті ма, қара түсті «Подписаться» деген кнопка болады. Соны басып, мені қуантып жүрсеңдер, мен сіздерді ешқашан да видео түсіруді қоймаймын. Ладно, достар, неге менде каналымда видео шықпай кетті десеңдер, просто мен қолым босамайды. Иногда астына, басқа қалаға кетемін. Неге сол кезде влог түсірмедім дегендерге, мен сол уақытқа жұмысқа бола кеттім. Ай, достар, айтпақшы, жақында 7 майда менің туған күнім болды. Кім білмеді, сол енді білсін деген ғой. Так, опа, есікті бүйтіп қояйық. Тұта, мынаны бүйтейік та, бүйтейік, бүйтейік и мына жақтан сындырайық. Опа, енді қалай болды, достар? Қараңдар, дерзко ма? Есік дейтін дерзко болды. Так, бүйтемін, бүйтемін. Ой, мынау, ой, мынау сындыра берме. Иә, достар, айтпақшы, Жанарға, Жанарған өзіне канал аштым. Енді оған да тіркеліп кетіңдер. Ол жерде менімен де видео шығады. Может, шығады, может, шықпайды. Ол не, өзі көрем деді. Қол босаса, шығарады, босамаса, шығармайды. Достар, кім сабақ оқиды, сол, короче, кім таңертең оқиды, сол лайк бассын, ал кім обедте оқиды, сол комментарий жазсын. Мен өзім таңертең оқимын, сол үшін лайк басамын. Ал сіздер маған қызық болады, комментке жазып, сұрақтарыңызды қойып алыңыздар, мен жауап беремін. Так, опа, достар, мен қуанып тұрмын мына вебкамен видеоны алғам. Осы вебкамен видеоны көп күттім, прям өзім де күттім, сіздер де күттіңіздер деген ойдамын. Себебі, достар, мен неттің енді өзімнің қолым босамады, қашан қолым босайды екен деп сөйтіп жүрдім. Енді міне, ақыры қолым босады. Енді қолым босады, енді түсіремін, вебкамен көбірек түсіремін деген ойдамын. Опа, достар, енді маған лайк басып кетіңдер, басқа не айтамыз? Так, что-то қышып кетті ғой. Так, енді мынаны бүйтеміз да. Походу, осы жер бізде терезе болады. Міне, терезе болды. Жерге бұл қойылмайды, бірақ қойылатын сияқты көрінеді. Жалпы, достар, дерзко шығып жатыр ма менің үй? Ой, үйге жатырмын ғой. Жаңа кеме алады екен. Былай, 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 былай істей салайық. Міне, осылай, осылай, енді осылай. Все, міне, осылай пойдет. Так, мына жақтан да көп кете алмай, бүйтіп, бүйтіп істей саламыз. Опа, достар, опа, неше минут болды? Уже 7 минут болыпты, ё-моё. Так, айтпақшы, достар, кім менімен бірге видео түсіргісі келеді или, короче, кім солай істегісі келеді, менің не істеп кетсем, ВК-м жоқ, бірақ комментарийға жазып кетіп, номерлерімді қалдырып кетіңдер. Потом мен ойланып, сөйтіп жастарым, бірақ обязательно 10-нан төмен болмау керек. 10-нан төмен болса, мен онда қабылдамаймын, өкінішке орай. Себебі мен өзім онда, айтпақшы, достар, мен алдында 11-ге толдым ғой және айттым, бірақ оны, бірақ 11-ге толғанымды айтпадым. 11-ге толдым. Енді құттықтап жатсаңыздар, рахмет сіздерге қатты қатты. Уже бізде 5-6 ай болды, ойбай, бірге жатқанымызға. Ютуб түсіріп, иногда қолым босамайды, бірақ түсінді, түсіріп сөйтіп көремін, түсіріп сөйтемін ғой енді. Так, енді бізге керек заттар ол примерно бар ғой. Мынаны үстіне, мынаны былай қояйық, мынаны былай, мына осылай. Мә, өзімде. Опа, енді төбесін мындай қыламыз. Все, так, мына жақтан бөлдік, мына жақтан бөліп алды енді. Хоппа, хоппа, хоппа деп тез тез бөліп жібереміз. Сосын мына жақтан, так, так, мына қой. Все, магазин походу дайын. Енді ішіне заттар қоюға қалды, заттар қою ғана қалды. Ал енді дос, так, ал енді, достар, біз мынандай заттарды қойып шығамыз да. Ой, осының ішіне заттар қойып қоямыз, и бізде магазин дайын болады. Мына жақта былай тұрады. Мынада кіріп кете береді. Так, все, достар, енді біз магазин дайын. Енді заттар қойып, есік қойып, сонымен болды. Иә, достар, енді бізге ішіндегі заттар керек. Ішіндегі заттарға біз енді мына бізде тамақ, мына кішкене мебель болады. Мебельге мынандай, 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 мынандай мебель қоямыз. Так, стекло қоямыз, сундук, мынау, мынау, иә, осыларды қойып шығайық. Так, верстак, сундук, мынау и төсек, осы, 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 осы. Так, енді толтыра берейік пока. А, картинка да қояйық. Міне, картинка. Картинка қойып болсақ, осындай заттар қояйық. Осындай, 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 шалкер бокс, осындай қояйық, наковальня қояйық. Так, все, достар, енді қоя берейік. Былай, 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 былай және осылай, осылай, ой, осылай, барлығын қойып болдық. Енді бізге қалғандары неше болды? Бір, екі, үш, төрт, төртеу қалды. Төртеу қалыпты. Енді бұл төртеуін біз, так, төртеуін не ойлап болады, достар? Мен ойланып жатырмын, не ойлауға болады екен. Мынау осылай қояйық, осындай, осындай и не, андай мысық или ит, сондай қоюға болатын зат. Так, осылай болды. Бұлардың бізде зат, мебельдер бізде дайын. Так, қолым ауырып кетті. Все, достар, енді біздер едан толтырамыз. Еда, ой, піскендерін чисто піскендерін. Так, мынаны аламыз, сосын мынау керек емес, мынаны аламыз и потом печенье алсақ, печенье қойса. Так, печенье қоямыз, картофия, хлеб, жареный баранина, жареный говядина, жареный бір бәле, бір бәле, бір бәле. Все, енді тағы да қою керек. Арбуз қоямыз, мындай тыквенный пирог, борщ қоямыз, осы қоямыз. Міне, енді осы борщ, тыквенный пирог и осы. Мында арбуз бар ма? А, арбуз бар. Так, достар, енді алма қоямыз. Алма, алма, сосын мындай алма қоямыз, мынандай балық керек емес, бұлан қайтыс болып кетіп, ойбай, құдай сақтасын. Осындай қоямыз. Так, обычный картофель қоямыз. Так, достар, тағы не қойсақ болады? Мына тамақ жоқ екен. Осындай қоя салайық и жұмыртқа қоя салайық. Енді жұмыртқаны біреу пісіріп жегісі келеді. Енді әркімнің өз таңдауы бар. Так, так, осы мына жерге қойдық. Енді мына жерге, мына жерге нені қоямыз? Так, төрт балақ, төртеуін қойдық, мыналарды қойдық. А, міне, осыны қоймаппын. Так, все, достар, біздің магазин болдық. Қазір сыртынан көрсетейін. Бір есік алып алайық. Есігі мындай болады, мейлі мындай болсын да, осындай болсын. Так, Осылай, осылай, все. Вот магазин. Енді бізге крышасынан кішкенелер істеп жіберейік. Кішкене, небольшой деген ғой, сол магазинге қатты ұқсау үшін. Осылай, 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 осылай. Так, сюда еще, мына жерге. Так, міне, осы жерге, осы жерге. Ой, міне, осы жерге. Ой, мынау қойыла берді ғой астына. Так, осылай, осылай, осылай. Ой, мә, конкретно, достар, надоел. Так, былай, былай, осылай. Енді мына жақтан келіп, әкеліп, бүйтіп, бүйтіп. Мә, достар, конкретно қолым ауырып жатыр. Біраз 30 минут өтті, бірақ сіздерге бір 15-16 минут болған шығар. Мә, мен мына жақта көп отырмын. Одан да көп болды ау осы 40 минуттан. Так, еще бұл үйді әлі қысқарттым дегендей. Все, достар, енді осы пойдет деген ойдамын, иә. Короче, достар, сіздермен мен Данияр. И, достар, короче, бүгін бізде осындай магазин шықты. Міне, осындай, ішінде бүкіл керекті заттар барлығы бар. Сыртынан да әдемі көрінеді, ішінен де әдемі көрінеді. Терезе бар, есік бар, қабырға бар. В общем, керекті барлық зат бар. Сіздермен болған мен, Данияр. И, достар, арнамызға лайк қосып кетіңдер. Сіздермен болған мен, Данияр. Давайте.